Сіз қалай тамақтанасыз? Дұрыс тамақтанудың қағидаларын білмесеңіздер, бүгін біздің хабарды көріңіздер. Армысыздар көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сыралғы хабары. Біз бүгін дұрыс тамақтану деген тақырыпты әңгімелесеміз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Ал мен өздеріңізді бүгінгі студияның қонақтарымен таныстырып өтейін. Қарт ұстаз Нұртай Уәлиқызы және де журналист Ақтілек Ерланқызы. Қош келдіңіз. Апа, қалай жеттіңіздер, көңіл-күйлеріңіз қалай? Рахмет, жаным. Жалпы енді бүгінгі тақырыбымыз дұрыс тамақтану деп айтып отырмыз. Ас адамның арқауы дейміз, е? Жалпы адам дұрыс тамақтанатын болса, денсаулығы да соншалықты жаңағы жақсы болады деп айтып жатырмыз ғой. Жалпы енді Ақтілек, айтыңызшы, сіз қаншалықты дұрыс тамақтанасыз, сонымен қатар диета ұстайсыз ба? Сол жөнінде кеңірек айтып өтсеңіз көрермендерге. Иә, мен диета ұстаймын. Диета ұстап жүргеніме бір жылдан асты. Бастапқы уақытта салмағым 58 килограмм болған. Қазір міне 50 килограммды құрап отыр. 58 деген сонда сіз үшін көп? Иә, әрине, ол мен үшін көп. Қазіргі уақытта енді кез келген қыз-келіншектер жалпы өзінің сымбаттылығын сақтағысы келеді. Соған орай көбінесе осы жаңағы дұрыс тамақтану деп жатамыз, және де осы диета деп жатамыз. Көбінесе осы диетаны ұстанады. Негізі алғанда бұл диетаның 15 түрі бар. Ең біріншісі бұл жаңағы диетаның бірінші түрі асқазан және ішек жолдары жаңағы дұрыс қызмет атқармайтын адамдарға арналған екен. Енді осы асқазаным мен де ауырады, соған байланысты мен көбінесе осы диета сақтауды құп көремін. Мәселен, таңғы уақытта мен бірден мысалы жаңағы айтып жатады ғой, нанға май жағып, кәдімгідей баппен асықпай таңғы асты ішу қажет деп, немесе жұмыртқаны қуырып дегендей, мен көбінесе ботқа жегенді жөн көремін. Түскі уақытта... Бұл сіздің диетаңыздың жаңағы ең бірінші тамақтануыңыз, ботқа жеу. Ботқа жеу көбінесе жаңағы күріштен жасалған деп жатады ғой. Осы ботқа жасаймын таңертеңгі уақытта. Түскі уақытта енді кәдімгідей калориясы төмен, майға қуырылмаған, сулы, сорпа, және де буға піскен, мысалы, сондай тағамдарды жаңа тұтынғанды жөн көрем. Ал кешкісін енді қазір көбінесе айтып жатады ғой, алтыдан кейін енді мамандардың айтуы бойынша тамақ ішпеу керек. Иә, алтыдан кейін тамақ ішпеген дұрыс деп, ол енді тойып тамақ ішіп алса, сосын ұйқыңыз да дұрыс болмайды деп жатады. Сондықтан көбінесе көкөніс немесе жеміс жидектерді жеңіл-желпі тағамдарды. Сонда тамақ ішпейсіз сіз кешкісін? Енді иә, көбінесе солай айтса да болады. Бұл жаңағы сізге қиындық тудырмай ма? Арнайы тамақ өзіңізге әзірлеу, иә? Мысалы, күнделікті үйде мысалы бәрімізге ортақ тамақ жасаймыз ғой. Ал сіз өзіңізге бөлек тамақ жасау керек деген сияқты. Ешқандай қиындық туғызбай ма сізге? Жоқ, дәл қазіргі уақытта маған ешқандай қиындық туғызбайды. Себебі енді бұл денсаулықты мен қазіргі уақытта бірінші орынға қойып отырмын ғой. Сол себепті ешқандай қиындық туғызбайды. Керісінше, бұл жаңағы өзімнің денімнің саулығы үшін, ағзама пайдасы тию үшін, екінші жағынан дене бітімімді, сымбаттылығымды ұстау үшін өте тиімді деп ойлаймын. Рахмет, Ақтілек. Енді Нұртай апа, айтыңызшы, жалпы Ақтілек диета ұстаймын дейді. Қазіргі таңда салмағы 50 килограмм. Сіз жалпы құптайсыз ба диетаны? Жоқ әлде дұрыс емес па диета ұстау? Адам қалыпты жағдайда өмір сүру үшін адамға тамақ керек, күш қуат керек. Сол себептен мен Ақтілекті асқазаным ауырып отыр дейді ғой, бір жағынан құптаймын, бірақ денемнің сымбаттығы үшін көптеген салмақты жоғалттым деген құптамаймын. Өйткені қарға Ақтілек адам өмір сүру үшін оған витамин де керек, оған дәрумендер де керек, оған белоктар да керек, жаңа күш қуат алу үшін көптеген
қажетті заттар керек. Сондықтан оның бәрін тамақтан алады. Ал егер тамақтан алысқаннан кейін ол дұрыс жұмыс жасай алады, дұрыс ойлай алады, дұрыс тамақтанған адам дұрыс жұмыс жасай алады, дұрыс ойлай алады, дұрыс сөзінің іс-әрекетін жүргізе алады. Сондықтан мен өзім ойлаймын, егер де мен ет жемесем, егер де мен сүт ішпесем, егер де мен май жемесем, мен мысалы қалай өмір сүрер едім. Сондықтан мен сенің осы ісіңді құптан қырамаймын жаным. Сондықтан көптеген жастардың қазір мен дене құлысымды дұрыстап сақтаймын, мен әдемі боламын, мен сымбатты боламын деп, сендер бұлай да сымбатсыңдар, сендер бұлай да әдемісіңдер, сендер сол диета ұстамай, бірақ та аздап қана ішіп, қажетті сүйгендеріңді жеп, дұрыстап өмір сүрсеңдер, сендер өте әдемі қызсыңдар. Сондықтан диета ұстағанның бір жаман жағдайы адамды ауруға шалдырып кетеді. Мысалы, көптеген дәрумендер жетпей жатса организмде, ол сырттан келмей жатса, мысалы, организм өзі кішкене не береді. Қалай айтуға болады? Өзі кішкене әлсірейді. Әлсірегеннен кейін адамның денсаулығы күрт төмендеп кетеді. Сол себептен сенің арықтығыңда, мысалы, сенің әдемілігіңде қажет болмай қалады. Мысалы, бұрын ата бабаларымыз айтқан, аяқ қолы балғадай қыз екен, мына қыз кереметтей жаңа ұрпағы келеді өмірге деп, егер сенің денің сау болса, егер сен өзің әдемі болсаң, егер жаңа барлық дәрумендер жетіп тұрса, алла бұйырып тұрмысқа шықсаң, кереметтей жақсы дені сау бала табасың. Дені сау бала тапсаң, ол кейін дені сау мықты азамат болып шығады. Рахмет, Нұртай апа, көп-көп рахмет, дұрыс айтып отырсыз. Жалпы сіздердің кездеріңізде диета деген болмаған, иә? Жоқ, біздің кезімізде диета деген болмаған, біз өзіміз қажетті тамағымызды ішіп жүре бердік. Бірақ керегінше ішіп жүре бердік. Бірақ та бізде қалай? Біз көп қимылдаймыз. Көп қимылдағаннан кейін организм ағзадағы барлық күш қуаттар жаңағы штонмен шығып кетеді. Дұрыс айтып отырсыз, көп қимылдаймын дегеніңізге айта кетіңізші. Жалпы қазіргі жастар диета ұстап, сонда қимылдамай дегенге қалай қарайсыз? Енді қазіргі жастар аса көп қимылдамайды. Біз енді мен өзім ауылда тұрдым да, біз енді ауылда тұрып ұстаз болдым. Ұстаз болған кейін күніне 4-5 сағат жұмыс жасап келем, үйге келем, бала шаға бар, от жағу керек, үйдің шаруаларын жасау керек, сиыр, мал бар, оларға қарау керек. Агородың бар, бақшаң бар, қысқы тамағың бар, кешкі тамағың бар, таңертеңгі тамағың бар. Соның бәрін жүгіріп тұрып жасаған кезде сен қалай толып кете аламыз? Иә, күш қуатың бәрі жаңағы соған кетеді. Ешқандай сен семірмейсің де, ешқандай сендер фигураңды сақтап тұра бересің. Ақтілек, Нұртай апа айтып отыр, қазіргі жастар көп қимылдамайды. Мүмкін сенің мүмкін жұмысыңа байланысты мекен, әлде қалай? Сен 58 килограмм болып неден толып кеттің деп ойлайсың өзің? Жоқ, бұл көп қимылдамағаннан деп есептемеймін. Енді әр адамның ағзасы әртүрлі болып келеді ғой. Жаңа Нұртай апамыз айтып отыр, ол қажетті дәрумендерді жемей, диета дегеніміз бұл жаңағы тіптен өзін шектеп тастау емес қой. Ол керісінше жаңағы қажетті дәрумендерді, көкөністерді, жеміс жидектерді, басқа да тамақтың өнімдерін қажетті мөлшерде жеу. Мысалы, мен жаңағына атап өттім ғой, асқазанымыздың ауырғандықтан деп. Бұл енді мысалы қарап отырсаңыз, тек қана жаңағы тамақтардан шектеу емес, бұл біріншіден жаңағы фастфуд өнімдерінен шектелеміз мысалы. Қуырылған тамақтардан деген секілді. Сізге қиындық туғызбай ма? Қазіргі жастар мысалы, қазір біз өзіміз фастфуд жемесек, айына бір рет жеп тұрмасақ, кәдімгідей сағынып қаламыз фастфудты. Сізде қалай бұл? Жоқ, мен фастфудқа деген енді кереметті мысалы жегім келіп, тәбетім ашылу деген ондай жоқ. Енді біріншіден адамның ең маңызды дүниесі бұл денсаулық қой. Денсаулығыма енді залал келтіріп тұрса, мен ол фастфудқа деген мысалы тәбетім қалай ашылып тұрады? Қазіргі енді бізді көріп отырған көрермендеріміз ойлап отқан шығар, мынау не деген жақсы қыз, фастфудты жаңағыдай фастфудқа деген тәбеті жоқ деп. Анда-санда жеп тұратын шығарсыз? Жоқ, анда-санда да жегім келмейді, өйткені жаңағыдай айтып өттім ғой, бұл менің асқазаныма, ағзама кері әсерін беріп отыр. Сол себептіден мен бастапқыда әрине қызығушылықпен енді құрбы дос жарандарымызбен жиналған уақытта, сол кезде енді қызығып, жаңағы ауыз тиіп дегенде жеп қоятын уақытымыз болды. Бірақ та қазір енді шектеп тастадым өзімді біріншіден. Қазір көбінесе жаңағы сүт өнімдерін, содан кейін осы... Сіз нан жейсіз бе? Нан, иә, жеймін.
диетаңызға қалай әсер етеді? Нанды жегенде бір кусок дейді ғой. Кішкентай ғана. Бір тілім нанын ғана жеймін. Одан көп жемеймін мысалы. Ал жаңағы қамыры бар тағамдар деп жатырмыз. Өзіміз енді қазақпыз ғой. Түнгі сағат 11-де алдымызға ет қойса да жей береміз. Сізде қалай? Түнгі сағат 11-ден кейін... Жалпы қамыры бар тағамдарды тұтынасыз ба? Қамыры бар тағамдарды жаңағы айтып отырсыз ғой сіз ет деп. Мысалы, еттің қамырын енді соншалықты көп жемеймін. Біріншіден мен оның сорпасын жеймін, етін жеймін деген секілді. Бірақ қамырын көп мөлшерде жей алмаймын. Рахмет, Ақтілек. Нұртай апа, айтыңызшы, жалпы өзіміз қамыр жеп өстік, иә? Мысалы, ол деген қандай тоқ тамақ? Тоқ тамақ, иә. Соны айтып кетіңізші, Ақтілек. Кейін кезде мына жастарға, Ақтілек, мен саған да айтарым, жастарға да айтарым, қазір көптеген жастар фастфудқа өте үйір, өте дәмді, сондықтан оны жақсы жейді. Сондықтан, ал менің айтарым, мысалы, қазақтың жаңағы негізгі тамақтар тұрғанда, жылқының еті тұрғанда, қазысы тұрғанда, сиырдың сүті тұрғанда, ірімшігі тұрғанда, құрты тұрғанда, қымыз тұрғанда, осының бәрі тұрғанда, біз осы фастфудты неге жейміз? Біз осыдан да өзіміздің ата-бабамыздың тамағынан ала алмаймыз ба? Сондықтан мен фастфудқа қарсымын жаным. Ақтілек, саған айтарым, фастфуд жемеймін деп отырсың. Бірақ та денсаулығың үшін дұрыс, өзіңнің диета ұстағаның дұрыс та шығар. Бірақ та арықтау дұрыс емес деп ойлаймын. Сен өте әдемі, тамаша сұлу қызсың. Сондықтан сен осы қалпыңмен әдемісің. Қарап отырсақ, тағы бір 10 келі, 5 келі қосу керек сияқты, иә? Кім арық сияқты? Өте арық. Өте арықсың жаным, нәзіксің, тым нәзіксің. Сондықтан сен кішкене диетаңа кішкене қос, қазақтың құртын қос, мірімшігін қос, қымызын қос, қазысын қос, жылқының етін қос. Сонда нанды көп жемей қой, жедіп айтып отырған жоқпын. Сонда сен өзің одан да әдемі боласың. Жақсы, рахмет. Жастарға да айтамын сол. Нұртай апамыз айтып отыр ғой, сиырдың сүтін, жылқының етін деп. Енді мен диета ұстағаннан кейін бұл тіптен, мысалы, жаңағы өзіміздің жоғарыда атап өткен тағамдарымыздан өзімді шектеп тастау емес, бұл қажетті мөлшерде. Менің ағзам қаншалықты қажет етіп отыр осы жаңағы тағамдарды, соншалықты қажет мөлшерде тұтынамын. Ақтілек, жаңа өзің айтып кеттің ғой, жалпы диетаның 15 түрі бар деп жатырмыз, иә? Мысалы, сен өзіңді шектемеймін деп отырсың. Ал біздің қаншама экранның ар жағында отырған көрермендеріміз бар. Жаңағы артық салмақтан арыла алмай жүрген, иә? Диета ұстайын десе, жаңағы бір күн жеп қояды, иә? Бір күн өз-өзін ұстай алмай қалады деген сияқты. Жалпы, сенікі бір жаңағы қатты қиын емес диетаның түрі сияқты, иә? Ал мысалы, өздерін шектеп ұстайтын адамдар да бар. Жоқ, диета деген бұл адамның жаңағы өзін шамадан тыс шектеу емес, ал бұл жаңағы өтіп өзін тағамдардан әртүрлі жаңа көкөністерден пайдасы тиер тағамдардан өзін шамадан тыс шектеп тастаса, ол керісінше адамның ағзасына кері әсерін тигізуі мүмкін. Сондықтан, иә, сондықтан ең алдымен диета ұстамас бұрын мамандармен кеңескен жөн. Жаңағы алдын ала жаңағы дәрігерлерге барып, немесе өзінің диетолог мамандарына барып, хабарласып, өзінің жай күйін айтып, бір жаңағы қаралып алса, толықтай. Сол кезде, мысалы, мамандар әрине жаңағы өзінің науқастарына дейміз бе, әлде сол адамдарға, мысалы, қажетті өздерінің кеңестерін береді деп ойлаймын. Шамадан тыс диета ұста барлығына жоқ мен нан жемеймін, жоқ мен ет жемеймін деп шектеп тастау ол дұрыс емес. Керісінше ол адамның ағзасына кері әсерін тигізеді. Ол денсаулығының өзінің жаңағы иммунитетін одан сайын төмендетіп алады. Сондықтан ең алдымен мамандармен кеңесіп алған жөн. Қымбатты көрермен, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап отырмыз сізді. Үзіліп кеткен сияқты байланысымыз. Қымбатты көрермен, біз бүгін дұрыс тамақтану деген тақырыпта ой өрбітіп отырмыз. Хабарласыңыздар, біздің телефон нөміріміз 401757, ал Талдықорған қаласының коды 877282. Енді біздің көрермендеріміз бүгін тіпті жаңа хабарласпай жатқан сияқты. Жалпы, Ақтілек, айтшы, жаңаға диетамда ботқа дедің ғой, бір ботқаның алдында су ішу керек деп жатады. Иә, иә. Сенде қалай?
Мен жаңағы ең алдымен су болғанда да мен қайнаған суды ішемін. Бір стакан қайнаған суды ішіп алғаннан кейін шамамен 15 минуттан соң ботқам, ол уақыттың аралығында да өзім ботқам дайын болады. Сол кезде жұмысқа бармас бұрын. Қандай су? Жылы су ма, салқын су ма? Жылы су. Тіптен қайнаған суды емес, қатты суық та емес, жылыған суды. Үй температурасында. Иә, үй температурасындағы жылы суды ішіп алғаннан кейін, 15 минут өткеннен кейін өзімнің ботқамды тұтынамын. Нұртай апа, айтыңызшы, сізде үш балаңыз бар, иә? Үш балам бар. Балаларыңыз жаңағы екі қызыңыз бар ғой? Екі қызым бар, бір ұлым бар. Диета ұстай ма жалпы? Сіз қандай балаларға фастфуд жеме деген сияқты шектеулер қойдыңыз ба? Үш баламның өзінің екеуі мұғалім болып істейді, өзімнің жолымды қуған. Бір қызым дәрігер. Үш баламда аса диет ұстамайды. Спортсмен, екі балам спортсмен, диет ұстамайды. Енді фастфуд дегендерді кішкене жаңағы... Анда-санда. Иә, анда-санда жейді. Бірақ та таңертең ертеңгілік қызымыз екеумізді 5 шақырым жүгіреміз. Бештің жанында аллея бар, сол аллеяда жаңағы күнде ертеңгілік жүгіреміз. Сол су ішкеннен кейін. Содан кейін қайтып келіп тұрса, қашамызды, тамағымызды ішеміз, етімізді жейміз, сорпамызды ішеміз, құртымызды жейміз. Сонымен өмір сүріп отырмыз. Рахмет, Нұртай апа. Ақтілек, айтыңызшы, жалпы диета ұстамай мүмкін спортпен шұғылдану керек шығар? Мен әрине, енді таңертең тұрғаннан кейін шамамен 15 минутымды мен таңғы жаттығуға арнаймын. Мен тек қана диета ұстаймын, диетамен ғана жүремін демеймін. Таңғы жаттығуды да оны әрине қалдырмаймын, оны ескеру міндетті мысалы. Бұл жаңағы диета ұстағанда енді шынымен де дене сымбаттылығын сақтауға өз үлесін қосатын шығар. Дегенмен де таңғы жаттығу жасап, таза ауамен бір уақыт тыныстап, қайтқан бұл да әрине жаңағы адам ағзасына сонда менің түсінгенім бойынша сіз барлық жағынан салауатты өмір салтын ұстанасыз ғой. Бір сөзбен айтқанда солай айтуға. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Біз сізді тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Бүгінгі тақырып бойынша өзімнің пікірімді айтайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Алакөл ауданынан хабарласып тұрмын. Есімім Перизат болады. Жақсы. Мен де диета ұстаймын, өте көп ұстаймын, өйткені артық салмақ мөлшері тым көп менде. Яғни салмақты тез жинаймын да, бірақ артықтауым тым қиынға соғып жатады. Жасыңыз нешеде? Менің жасым 25-те. Салмағыңыз қанша? Салмағым осыдан шамамен бір ай бұрын, мен салмағым 75-ке көтеріліп кеткен. Одан кейін мен жаңағы дұрыс тамақтануды қолға алдым. Содан аз мөлшерде, яғни 15 күннің ішінде мен 7 келі нөмірден тастадым. Дұрыс тамақтану деп жатырсыз ғой, жалпы диета мен дұрыс тамақтанудың жаңағы екеу екі бөлек нәрсе. Сіз жалпы өзіңізді барлық тағамнан шектеп тастайсыз ба? Жоқ әлде... Мен барлық тағамның жоқ, барлығын жеймін, бірақ аз мөлшерде жеймін. Нанды мүлде тұтынбаймын, суды көп мөлшерде ішемін, және дәрумендерге бай жеміс-жидектерді көбінесе емес үнемі түске дейінгі уақытта жейтін боламын, ал түстен кейін тек суға фрукты дейді ғой, соларды ғана тұтынамын. Оның өзінде саны 4 данадан көп мөлшерде болмайды. Және әр 4 күн сайын тек бір күні бойы, яғни айран ғана ішемін. Көрермен, рахмет ой пікіріңізге. Енді жалпы су ішемін деп жатыр, иә, көрерменіміз. Жалпы Нұртай апа, айтыңызшы, барлық жаңағы арықтай алмай жүрген адамдарға былай айтып жатады. Сен су ішпейді екенсің, күніне 2 литрден астам су ішу керек деп жатады. Жалпы сіз бұған қалай қарайсыз? Барлық адамға бірдей 2 литр су бола бере ме? Әлде жаңағыдай салмағына қарай? Адамның салмағына қарай су ішеді. Енді судың ағзаға пайдасы өте зор. Ол ертеңгісін жаңағы ақтілек айтқандай, жаңағы таңертең 200 грамм суды жылы үй температурасыменен жылы отырып ішу керек. Отырып ішкенде жаңағы су барлық ағзаңа ақырындап жетеді, сіңеді, тұрып ішпеу керек. Осыны нақтылап біздің көрермендерімізге айтып кетсеңіздер, өйткені көбісі жаңа
суды түрегеліп жебереміз. Бірден асқазанға барады, одан арғай ішеке барып, ағзаны тазыламайды. Сондықтан сол отырып ішеп, соның кейін тұрып, жаңағы біраз жүріп, әргім өзі шамасынша жүреді ғой. Бізде әйелдер бар, 10 шақырым жүреді. Бір таңертен сондай әйелдер бар, 10 шақырым жүреді. Әргім өзінің күшіне шамасына қарай. Мен 5 шақырым жүрем. Соның кейін келіп, жаңағы тамағын ішіп, соның кейін түске қарай тамақтың алдында тағы да 200 грамм су ішеміз. Соның 4-ке таман тағы ішеміз. Соның кейін жатарда ішеміз, алтыда ішеміз. Сонымен күні бойғы сіз ішетін судың мөлшері қанша болды? Мен өзім салмағыма қарай 2 литр су ішемін. Ақтек, сізде қалай? Мен 1 литр. 1 литр ішесіз? Жаңа арықтауға көмектесет 2 литр ішіңіздер деп жатады. Дене салмағына байланысты емес деп жатады. Жоқ, ол олай емес. Әр адамның, жаңа айтып өттім ғой, әр адамның ағзасы әртүрлі. Сондықтан да, мысалы, суды да өзінің жаңағы, егер ағза қажет етпесе, онда өз-өзін қинап ішпеу қажет. Жаңа хабарласқан көрерменіміз айтып жатыр, мен көп уақыт бойы диета ұстап келе жатырмын деп ше, ол көп уақыт болғанда осында қанша уақыт мысалы жаңа кептірілген көкөністерді жейім деп жатыр, ол сонда түскі уақыттан кейін мүлде тамақ ішпей ма? Ол, яғни ол кісінің тамақтану режимі мүлде дұрыс емес. Өйткені жаңағы мысалы таңертеңгі уақытта жаңа адам таңға асты міндетті түрде ішу қажет. Түскі асты ішу керек. Өзінің барлығы уақытымен. Иә, уақытымен ішу керек. Кешкі асты аз мөлшерде ішсе, мүмкін ол кісінің жаңағы мүмкін ол кісі артық салмақтан арылуы мүмкін бе еді. Жақсы, Ақтілек, рахмет. Дәл қазір біз редакторларымыз дайындаған бейне сюжетті көріп алайық, содан кейін осы тақырыпқа ораламыз. Экранға назар аударыңыздар. Қалаған тағам түрін тұтынып, артық салмақ қоспау кез келген қыз-келіншектің арманы. Сондықтан тез арада сымбатты болу үшін көп жағдайда диетаға отырады. Ол ағзаны тазартып қана қоймай, бауыр, асқазан жұмыстарын жеңілдетіп, жақсарта түседі. Алайда диетаны дұрыс ұстау өте маңызды, сонда ғана денсаулыққа пайдалы болмақ. Диета ол негізі адамның дұрыс тамақтану тәртібі болып табылады, яғни мұнда тамақты мөлшері және қандай тағамдарды қолдану керек. Әр тағамның өз түрін жеке-жеке, яғни умеренно қабылдау болып саналады. Диета кезінде ол яғни витаминдер, белок, жиры, углеводы деген сияқты тағамдардың бүкілін умеренно қолданып тамақтану, яғни оны көп жемеу немесе аз жемеу, және де дробное питание, яғни бөліп-бөліп тамақтану әдісі болып табылады. Диета ұстаудың пайдасы, яғни ол біздің өзіміз организмға көмегіміз, организмға тигізіп жатқан еңбегіміз деп айтсақ та болады. Яғни организмімізді күтеміз, біз оларға қажетті минералдар, витаминдер, өнімдерді тигіземіз, жеткізіп отырамыз. Соның арқасында біздің ас қорыту жүйеміз және жүрек қантамыр жүйеміз жұмысын өзі дұрыс атқарады. Яғни оған көмек ретінде иммунитетімізді жоғарылатамыз. Яғни қандай да бір вирус не инфекцияларға қарсы тұру үшін иммунитетіміз мықты болады. Дұрыс тамақтансақ және де дұрыс тағамды таңдай білсек. Алтыдан кейін тамақ ішпеу. Бұл тәсілді арықтау қажет болғанда көпшілік жиі қолданады. Мамандар осы заңды артық салмақ тастаудың алтын ережесі деп те атайды. Бірақ қазіргі қарбалас заманда атаулы қағиданы ұстану өте қиын. Көбіміздің басты тағамымыз кешкі ас болғандықтан толыққанды таңғы және түскі ас ішуіміз қажет. Әрине, күнделікті рационның жартысынан көп бөлігін күннің бірінші жартысында тұтыну керек. Ал кешке жеңіл, майсыз тағамдарды таңдаған абзал. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз бүгін дұрыс тамақтану деген тақырыпта әңгімелесіп отырмыз. Хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазылып отыр. Нұртай апай, енді айтыңызшы, жалпы сюжет көрдік. Бұл жерде жаңағы диетаны қолдайды. Жалпы диета ұстаған дұрыс, диета ұстасақ біздің иммунитетіміз көтеріледі деп жатыр терапевт дәрігер. Жалпы сіз бұған келісесіз бе? Әрине. Диета, мына дәрігердің айтқан сөзі тура, келсем, өйткені бұл көкіністі де барлық тамақтардың түрлерін аздап-аздап бәрін қабылдау керек дейді. Ал аздап-аздап қабылса да ағзаға бәрі де түседі ғой. Сондықтан адамның иммунитеті көтерілетіні дұрыс. А менің қарсы болатыным, мысалы, диета ұстаған кезде ет жемейді, тек қана көкіністермен ғана өмір сүреді.
міне содан кейін судан алып суға салады дейді ғой ата бабаларымыз қазақтар. Міне сондай адамдарда ешқандай дәрумендерде неде ағзада аз болады ғой. Сондықтан адамның ағзасының істен шаршап кетіп, адамның ауруға шалдығуы да мүмкін. Жалпы анықтап алайықшы, диета мен дұрыс тамақтану екеуі екі түрлі нәрсе. Екі түрлі, иә. Соны көрермендерімізге айтып кетіңізші, жалпы диета дегеніміз не? Дұрыс тамақтану дегеніміз не? Енді дұрыс тамақтану дегеніміздің өзін мен айтар едім. Жаңағы барлық дәрумендерді, барлық тамақтың түрлерін өзіңнің қалғанынша, тәбетің соққанынша аздап-аздап жеу. Барлығынан жеу. Сонда сенің шектеу қоймау керек деп жатады. Шектеу қоймау керек. Мен өзіме қойымша шектеу қоймау керек. Енді егер ақтілек айтып отыр ғой, мен асқазаным ауырады деп. Әрине ол шектеу қойған дұрыс, өйткені ол асқазанның сол жазып алуына емдеуінде өзі диетасын ұстап отыр. Мен оны құптаймын. Сонда енді ақтілек айтыңызшы, жалпы сіз қанша уақыт диета ұстайсыз? Енді алдағы уақытта осы диетаңыз жалғаса бере ме, жоқ әлде қандай да бір уақытқа ғана байланысты ма? Жоқ. Менің диетам ары қарай өз жалғасын табады. Себебі мен мысалы диетаста өзім ағзама кері әсерін тигізбесе, керісінше оң көрсеткіш көрсетіп жатса, неге ұстамасқа деп ойлаймын. Кейін мысалы тұрмысқа шығасыз, иә, жаңағыдай бала дүниеге алып келесіз дегендей, сол кезде қайтесіз? Ол уақытта да енді бұйырса, әрине бір құдай біледі қалай болатынын, бірақ дегенмен де ол кезде мен осы жаңағы правильное питание деп жатамыз ғой, дұрыс тамақтануды мүмкін соны ұстанатын шығармын. Бірақ сонда да осы жаңағы жоғарыда айтып өткеніміздей фастфуд деген секілді газдалған сусындардан мен өзімді әрине шектейтін боламын. Себебі ол тек қана маған ғана емес, сонымен қатар балама да зиянын тигізуі. Жалпы айтыңыз ойыңызды. Дұрыс айтасың, ақтілек, дұрыс айтасың. Өйткені ол балаңа үлкен әсер тигізеді, ол аз емес, көп әсер тигізеді. Сондықтан әрбір қазақтың қыздары дені сау бала келу керек. Біз өміріміздің қоғамымызға керемет салауатты азаматтар өсіріп шығару үшін кішкентай күннен адамның ішінде жатқанда баланың дені сау болу керек. Сондықтан ол ешқандай жаңағы артық фастфудтарды да артық көптеген тамақ қажет емес, пицца деп жатырмыз, қажет емес жаңағы одан басқа тамақтарды да айтып жатырмыз, қуылған тамақтарды айтып жатырмыз. Соны жемей кәдімгідей салауатты өмір салтын ұстап, өзіңнің қашыңды жеп, көкөністеріңді жеп, етіңді жеп, сорпаңды ішіп жүрсең керемет жақсы болады деп ойлаймын. Жалпы айтыңыздаршы, бізді көріп отырған қаншама көрермендеріміз бар, иә, артық салмағы бар. Жалпы диетасыз арықтауға болады ма? Енді мен айтар едім, диетасыз арықтауға болады. Айтып отырмын ғой, көп қимылдау керек. Егер де адам көп өзінен күш қуатты күнде шығарып отырса, қатты қимылдап, ол адам арықтайды, арықтайды. Сондықтан көп қимылдау керек. Жалпы айтып жатады, тамақтанып отырғанда су ішпеу керек, иә? Осындай әртүрлі сөздер бар ғой. Бұған қалай қарайсыздар? Жоқ әлде тамақпен бірге су ішіп отқан бұл дұрыс па? Меніңше, тамақтан бас бұрын жаңағы 15 немесе 20 немесе одан да көп минут бұрын су, жылы су ішіп, суық су емес, краннан ағып тұрған суық су емес, жылы суды ішіп, соны біраз уақытты өткеннен кейін тамақтанған дұрыс деп ойлаймын. Бірақ тамақпен тамақпен бірге суды араластырып қажет емес деп ойлаймын, өйткені ол су жаңағы су ішкен уақытта не тойғаныңды не тоймағаныңды білмей қаласың, сондықтан бұл жаңағы тамақтану үрдісін бұзып жібереді деп ойлаймын. Рахмет. Ыстық тамақтан кейін суық су ішу де кішкене зияндау шығар ағзаға. Сосын кейін мен тағы да бір ардагерлерге, қарияларға айтатыным, жататын кезде сол жылы бір стақан, бір стақан жарым су ішіп жатсаңыз, сіздер ешқандай да инсульт, инфарктпен ауырмайсыздар. Өйткені қандарыңыз сұйылып, дұрыс айналып жатады. Рахмет, Нұртай апа. Бізді көріп отырған жаңағы қарт кісілеріміз осыны қапияларына алар. Ал енді қымбатты көрермен, бізде дәл қазір жарнама, одан кейін хабарымызды жалғастырамыз.
қымбатты көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Бұл сыралғы хабары, хабарласыңыздар, ой пікірлеріңізді білдіріңіздер. Бүгінгі тақырымыз дұрыс тамақтану деп аталады. Жалпы Ақтілек айтыңызшы, көптеген жаңағы диетолог мамандарымыз, дәрігерлер айтып жатады. Диета ұстаған жаңағы зиян. Жалпы бір жыл, екі жыл көлемінде диета ұстайсың, жаңағыдай қайта өзінің қалыпты өміріңе оралған кезде қайтадан артық салмақ жинап аласың деп жатады. Бұл оймен қалай, келісесіз бе? Жоқ, келіспеймін. Өйткені диетаны ол кісі қалай ұстап жүр, мысалы. Бір күн диетасын ұстап, келесі күні тойып тамақ ішіп алса, немесе мүлдем кешкісін тамақ ішпей қойса, ол әрине ол керісінше жаңағы адамның артық салмақ тастауына емес, керісінше адамның толып, одан сайын салмақ жинауына алып келеді. Бұл бір жағынан сол өзінің дене бітіміне әсер етсе, екінші жағынан бұл асқазан, ішек жолдарына кері әсерін беруі мүмкін. Және де тамақтанған уақытта да фастфудты кейбір жағдайда, мысалы, кешкі астан бұрын, кешкі астын орнына фастфуд, яғни суши, пицца, мысалы, тапсырыс беру арқылы сол тағамдармен тамақтаны салады. Бұл әрине дұрыс емес. Егер де мысалы адам өзінің жаңағы дене бітімін сақтап, сымбаттылығын сақтап, денсаулығына кері әсерін тигізбесі үшін ең алдымен адам дұрыс тамақтану қажет. Уақытымен тым кеш емес, тым ерте емес, мысалы адам ұйықтамас бұрын, 1-2 сағат бұрын, немесе 1 сағат бұрын тамақтанып, одан кейін болды ұйықтаймын деп ұйықтап кетсе, ол әрине жаңағы астың дұрыс қорытылмауына әкеп соғуы мүмкін. Мысалы, Ақтілек, осы жерде айтып өтейік, жалпы қазіргі дәрігерлер, барлығы деп айтпаймыз, иә, жаңағы мынандай пікір айтады екен. Жалпы бұрынғы кезде ата-бабаларымыз, иә, ет жеп ұйықтаған деп айтамыз, иә, сорпа ішкен. Сол кезде ол кісілер ешқандай ауруға шалдықпаған. Қазіргі таңда аурудың жаңағы асқазан ауруларының көбейіп кетуіне, мысалы, аш қарынға жатып қалу, аш қарынға ұйықтап қалу деп жатады. Бұмен қаншалықты келісесіздер? Мысалы, қараңыздаршы, тамақ ішіп, тойып жатсаңыздар, түнде жаңағы ас қорытқан кезде жаңағы жақсы қорытады екен де, ал егер де асқазанда түк жоқ болса, ол жаңағы асқазан өзінің жаңағы ішіндегі суларды, сөлін өзі жейді деп жатады. Нұртай апа, бұған не дейсіз? Мен енді оны ойлайым, бұрынғы ата-бабаларымыз, мысалы, түннің ортасында дейін етін жеді, сорпасын ішті, бірақ та олар құрт езіп ішті. Құрт өзіп ішкеннен кейін жаңағы ішкен тамақтың бәрін жаңағы қорытып кетті. Ал енді күндізде қуатты тамақтар ішті де қазақ ата-бабаларымыз атқа мінген ғой. Атқа мінгеннен кейін жаңағы селкілдеп жаңағы асқазандарын бәрі дұрыс жұмыс жасап жаңағы қалыпты жағдайда өмір сүріп жатты. Ешқандай ауру болған жоқ. Үйсе осы құрттан қышқыл тамақты қорытатын, жаңа қымыз ішті, шалап ішті, міне осылардың бәрін ішу арқылы жаңағы өзінің жаңағы ішкен тамақтарын тез қорытып, жаңағы қалыпты жағдайда өмір сүрді. Нұртай аға, сіз Ақтілек қызыңыздың сөзінен кейін жаңағы диетаны қолдап кеткен сияқтысыз. Жоқ, мен диетаны қолдағанда Ақтілектің диетасын қолдап отырмын. Өйткені ол асқазаным ауырады, асқазанымның ауруына байланысты. Енді Нұртай апа, жалпы Ақтілектен басқа асқазаны ауырмайтын жаңағы өзінің сымбатты болуым керек деген қаншама қыз-келіншектер бар. Оны қолдамаймын. Өйткені үнемі сымбатты болу үшін көптеген тамақтан шектеу қояды ғой. Міне сол шектеу қойғаннан кейін бірнеше уақыттан кейін адамның ағзасы тамақты қабылдамайды екен. Міне сол тамақты қабылдамағаны бірнеше қыздың өліп кеткенін көрдім мен. Дұрыс айтасыз. Көрдіңіз бе? Сондай құр сүйек қана қалады екен. Ауруға шалдыққандар да бар. Ауруға шалдығады екен. Тамақты организм қабылдамайды екен. Сондықтан жаңағы адамдар жас қыздардың өзі. Осындай кезде айтыңызшы, экранның арғы жағында отырған қыз-келіншектерге. Айналайындар, сендерге айтатыным, уақытымен тамақтарыңды ішіңдер, көкіністеріңді уақытымен жеңдер, дұрыстап қимылдаңдар, салауатты өмір салтын ұстаныңдар. Міне сондықтан жаңағы сендер барлықтарың салауатты өмір салтын ұстап, тамақтарыңды дұрыстап жесеңдер, дұрыс адам болып, дұрыс өмір сүресіңдер. Нұртай апа, көп-көп рахмет. Дәл қазір осы сөзіңізге арқау болатын бір сюжет көріп алайық. Экранға назар аударсақ.
Кезгелген бойжеткен сыртқы келбетінің мінсіз болғанын қалайды. Және оған жету жолында спортпен айналысу, жаттығулар жасау секілді түрлі тәсілдерге жүгінеді. Кең тарағаны диета. Кейінгі жылдары диета ұстап жүрмін деген жандарды жиі кездестіреміз. Тіпті жыл сайын оның жаңа жүйелері де пайда болды. Қысқа мерзімде салмақ тастап, физикалық ауыр жаттығулармен жүйке жүйеге салмақ салмаған дұрыс шығар. Сонда диета өзіңді тамақтан шектеу ме, немесе арықтаудың бір жолы ма? Диета себеппен емес, симптоммен күреседі. Кезгелген диетаның мақсаты – салмақ тастау және созылмалы аурулары барлардың дұрыс тамақтануы. Егер салмақ тастау мақсатындағы диетамызды тым асырып жіберсек, тек ағзаға ғана емес, жүйке жүйесіне де зиян дейді сарапшылар. Оның себебі қалағанын емес, қажет нәрсені тұтынған асқазан қанағаттанбағандықтан болар. Немесе ағзаның қажеттілігін елемеуге үйрену керек пе? Жалпы диета деген сөздің өзі тамақтан шектеу деген мағынаны білдіреді. Диетаны адам не үшін ұстайды? Көп жағдайда диетаны денсаулығында бір кінәрат болған кезде, немесе жаңағы артық салмақ кезінде көбірек ұстайды. Ал енді қазіргі таңда жас жаңағы қыз балалар жалпы диетаны ұстауда көп жаңағы қателіктерге бой алдырып атыр. Дұрыс тамақтанбаса адам деген, ол әртүрлі ауруларға алып келіп соғу мүмкін. Қазіргі кезде тамақтың құрамының өзі дұрыс болмағандықтан ағзаға әртүрлі минералдар мен жаңағы қажетті дәрумендер дұрыс түспегендіктен адамның ол эмоциясына да әсер етуі мүмкін. Кейбір жағдайда адам деген өзінің эмоциялық күйін басу мақсатында тамақты көбірек шектен тыс қолдануы мүмкін, әсіресе тәтті тағамдарды. Бұның өзі де ағзаға кері әсерін тигізуі мүмкін. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап отырмыз. Сәлематсыз ба? Сәлеметсіздер ме, қайырлы кеш. Сәлематсыз ба? Енді бүгін дәл маған қажетті тақырып болып жатыр екен диета. Студияда қыз отыр жаңағы. Мен келсем жалпы диета ұстаған мен. Өйткені өзі де сұлу сондай сымбатты көрікті қыз екен. Жалпы енді қыз бала әйел адамзаты болғаннан кейін сымбатты болып жүру ол заңдылық сияқты. Бірақ өкінішке қарай менің өзім осы артық салмақпен күресіп келе жатырмын. Сіз де диета ұстайсыз ғой? Мен диета ұстай алмаймын сол, бірақ ұстағым келеді. Қанша тырыссам, өз өзім жеп қоямын. Жаңағы фастфуд өнімдерін, тәтті өнімдерін жеп қоямын. Студияға келіп отырған қыздан сұрағым жаңағы қандай батыл, иә? Төзімді, шыдамды қалай осын ұстап жалғастырса болады енді. Сіздің салмағыңыз қанша көрермен? Құпия болмаса. 95. 95 келісіз бе? Иә. Yeah. Жасыңыз нешеде? Жасым 19-да. Рахмет көрермен хабарласып, ой білдіргеніңізге. Ақтілек, енді көрерменіміз хабарласып жатыр. Сіз жаңағы қайдан алады бұндай, иә, жігерді деп жатыр. Жалпы 19 жаста 95 келі деген тым көп салмақ қой. Секілді, иә. Ең біріншіден мен бұл хабарласқан көрерменге айтарым, ең алдымен адам психологиялық жағынан өзін қолға алу керек деп есептеймін. Ең біріншіден жаңағы өзіне деген сенімділікті арттыру қажет. Екіншіден енді кеңес ретінде айтарым, көрерменімізге салауатты өмір салтын ұстаса, егер мен диета ұстай алмаймын, жаңағы фастфуд өнімдерін, тағы басқа өнімдерді жақсы көремін, қызығып қоямын деп отырса, онда жаңағы салауатты өмір салтын ұстансын. Таңертең ертерек тұрып, таза ауамен жұтып, бірден жүгіріп бастап кету емес бұл жерде. Ең алдымен жаңағы таңғы жаттығулардан бастап, соны біртін-біртін көбейтіп, өзінің қарқынын дамытып дегендей, егер сөйтіп жаңағы бастап кетсе, ол ары қарайда мысалы бір нәтижесі бір нәтижесі шығары сөзсіз. Бұл ол бірден болады, бірден артық салмақтан арылып кетеді деп те айту қиын, себебі бұл ол үшінде ең алдымен қажырлы еңбек қажет.
әрбір жаңа еңбектің артында дайындау керек. Иә, өзін жаңа айтып өттім ғой, психологиялық тұрғыда дайындап, өзіне егер сенімділігін арттырса, ең алдымен адам өзін қабылдай білуі қажет. Өзін жаңағы мен сымбатты боламын деп алдына мақсат қойса, міндетті түрде өзінің нәтижесіне жетеді деп ойлаймын. Рахмет, Ақкеш. Шыдамдылықты қажет қой. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, қайырлы таң, қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Таң жарқы үйреніп кетіппін ғой. Сәлеметсіздер ме? Мен анау Нұртайға сұрақ қояйын деп едім, мынау қазақта айтады ғой, ас адамның арқауы, денсаулық байлықтың да қымбат дейді. Сондықтан да мен ойлаймын, мынау әлгі арықтаймын, диета сақтаймын деген сияқты жаңағындай болып жатыр. Ол мен ойлаймын, мына ата тегінің өзінің тұқымына байланысты. Толық болса толық болады, жаңа туған балалар болсын, ұлдар қыздар болсын, арық болса жаңағыдай арық болады. Ол мен енді қаншама диета ұстап, мен сөйтемін бүйтемін дегенмен оразайынды мысалы көбі ораза ұстап арықтау үшін жаңағындай ұстап жатады. Енді бір қарасаң, ораза біткеннен кейін семіріп шыға келеді. Сонеке мынау фирмалардан жаңағындай арықтататын дәрілер ішіп жатады. Соған қаншалықты Нұртай өзің сенесің? Оның ішінде не бар? Ол тем более қазір Қытайдың дәрілерінен, киімдерінен енді адам қорқады ғой қанша айтқанмен. Сонеке мынау кей адамды мен көрем, мантымен нан жеп жатады, етпен нан жеп жатады. Тіпті лағманмен нан жейтіндер де бар ғой. Раушан апа, сіз таңжарықты үнемі көретін сияқтысыз. Таңжарықтың тұрақты көрерменісіз ау деймін. 2002-ден бастап тұрақты көрерменмін ғой. Рахмет сізге, Раушан апа, хабарласып, әрдайым бізге жаңағы өзіңіздің ой-пікіріңізді, сұрақтарыңызды білдіріп отырасыз. Көптен көп рахмет айтамыз сізге. Қымбатты көрермен, бұл хабарласқан біздің тұрақты көрерменіміз Раушан апа болатын. Нұртай апа, енді Раушан апаның сұрағына жауап бере кетсеңіз. Ол кісі айтып отыр ғой, мына көптеген жаңағы Қытайдың өнімдерін пайдаланады деп. Қытайдың өнімдерін пайдаланбау керек, өйткені мына пайдаланған қыздардың өзінен жаңағы ішектерінде паразиттер пайда болып, көптеген жаңағы ауруларға шалдығып жатыр ғой енді. Сондықтан мен оған қарсымын, өнімдерге бат дейді ғой, өнімдерге, қосымша нелерге. Адамның өзі жаңағы кәдімгідей табиғи тамақты ішсе, соның өзі жеткілікті. Табиғи көкөніс бар, табиғи қазір Құдайға тәубе бәрі де бар ғой. Мысалы қазір бәрін де алуға болады, бәр адамның жағдайы бар. Сондықтан жаңағы табиғи тамақтарды ішетін болса, адам қалыпты жағдайда өмір сүреді деп ойлаймын. Меніңше қосымша мына жаңағы баттарды, содан кейін қосымша жаңағы дәрілерді арықтау үшін алудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Егер шын арықтағыңыз кеп бара жатса, сіз көбірек қимылдаңыз. Күнден күнге қимылдағанды арттыра түсіңіз, көбірек көбірек таза ауада жүріңіз. Міне сонда өз халқыңызға келесіз деп ойлаймын. Жақсы, Нұртай апа, жалпы біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттарда қалыпты. Жалпы Ақтілек, біздің көрермендерімізге айтар өзіңнің жаңағы қорытынды сөзің болса. Мен енді көрермендерімге айтарым, өз өздеріңізді ең алдымен қабылдай біліңіздер. Сіздер жақсы көріңіздер. Адам арық болсын, я болмаса толық болсын, бұл ең алдымен Құдайдың жаратылысы ғой қайткенмен де. Бірақ та жаңағы диета ұстаймын, дұрыс тамақтанамын деушілерге көбірек жаңағы қимылдап, шыдамдылық танытып, еңбектенсе ол бір нәтижесі болады деген сенімдемін. Бірақ та дұрыс тамақтанғанды, денсаулықты әрдайым бірінші орынға қойыңыздар. Нұртай апа, өзіңізден бір екі ауыз сөз. Енді менің айтатыным, адам салауатты өмір салтын ұстану керек. Адам жаңағы ертекілі тұрғанын кейін, Алла маған бүгін өмір бергенің рахмет, Алла аман есен оятқаның рахмет деп айта келе, жаңағы суын ішіп, далаға шығып, таза басын жұтып, жаңағы жүріп, қоғамдық жұмыстарына барып, тамағын дұрыстап ішіп өмір сүрсе, ол ұзақ өмір сүреді деп ойлаймын. Сондықтан барлықтарыңызға ұзақ ғасыр өмір тілеймін. Рахмет сіздерге, бүгінгі студиямызға келіп, осындай мазмұнда әңгіме көрерменімізге керек ақпарат айтқандарыңыз үшін көп-көп рахмет айтамыз. Қымбатты көрермендер, біз хабарымызды осымен аяқтаймыз. Ертең дәл осы уақытта қайта жолыққанша сау болыңыздар.